Осы және өзгеде ақпараттар жөнінде статистикалық мәліметтерге сүйенсек, жемқорлықтың көп орын алатын жерлері оқу орындары екен. Осыған байланысты Шымкент аграрлық колледжінде саналы ұрпақ жобалық кеңсесі ашылды. Кеңсенің ашылуына аталған ұйымның төрағасы Қайыржан Ахметбекұлы Астанадан арнайы келіпті. Толығырақ әріптесінің бейне материалында. Саналы ұрпақ жобасының кеңсесі негізінен 5 бағытта жұмыс жасайды. Олардың әрқайсысы қазақстандықтардың жемқорлықпен күресуіне ықпал етеді. Әсел Даниярқызы Шымкент агроколледжінің 3-ші курс студенті. Ол жыл басынан бері жұмыс істеп келе жатқан кеңсенің пайдасы мен артықшылықтары көп екенін айтты. Арнайы ұлдар және қыздар бағанағы тәрбиесіне екі топты бөліп қойғанбыз. Мысалыға осы колледж қабырғасында жастар қазір көп, мысалыға сол жемқорлық болсын, басқа жақтан болсын, қиналып, ата-анасына айта алмай жатқан сондай бір өздерінің бір не қиыншылықтары болса, олар келіп бізге айтады. Біз ол қазір жұмыс істеп жатыр біздің колледжімізде осы жылдан бастап. Қолға алдық, бүкіл студенттеріміз бізге келіп айтады, психолог мамандарымызбен жұмыс жасаймыз, тікелей байланысты сол психолог мамандарға студенттерімізбен жалпы жұмыс жасап жатырмыз. Облысымызға іссапармен келген саналы ұрпақ республикалық жобалық кеңсесінің басшысы Қайыржан Ахметбекұлы колледждің бүгінгі тынысымен танысты. Сондай-ақ саналы ұрпақ кеңсесінің лентасын ресми түрде қиып, әлі де атқарылуы тиіс жұмыстарды тілге тиек етті. Саналы ұрпақ республикалық жобалық кеңсесі бұл Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметтері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ынтасымен ұйымдастырылған. Бүгінгі күні осы республикалық жобалық кеңсенің орталығы Алматы қаласында орналасқан. Өйткені Алматы қаласында 2 миллиондай халық тұрады. Саналы ұрпақтың кеңсесі енді жаңа ашылып жатыр ғой, жаңа ғана қайшалып ана лентасын жаңа ғана қидық. Бұл осындай жоғарғы оқу орындарында көптеген әр жерде осылай ашылып жатыр. Бұның ары қарай біз осы жобалық кеңселерінде жұмысын бір жүйеге түсіргіміз келеді. Бұның жаңағы былай жақсы шаралар қамтылған нақты жоспары болу керек. Жиын барысында Қайыржан Ахметбекұлы студенттер мен оқытушылар тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берді. Саналы ұрпақ кеңсесінің басшысы алдағы күндері де Түркістан облысының өзге де өңірлерін аралайтын болады. Гүлжамал Рүстемқызы, Нұркен Жалбиев, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.